Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Сәлем, достар. Армысыздар, құрметті радио тыңдаушыларымыз. Сіздермен бірге сіздер назарларыңызға денсаулық сағат бағдарламасы. Қош келдіңіздер. Мінекей көп уақыт өтпей ұзамай сіздермен тағы кездестік. Жалғастыра кетейік бағдарламамызды. Бір еске сала кетсек, біздің бағдарламада сіздерге кеңестер, қызықты факторлар, мәліметтер, әрине денсаулық жайлы тақырыптар, дұрыс әдеттерді өткеп қойдық. Және де жеміс-жидектер жайлы тақырыптарды өттік. Сонымен міне денсаулық сағат бағдарламасында денсаулыққа қалай сақтау керек екен тақырыптар. Жалғастыра кетейік. Көп орындықтар болдырмау. Көп ұсыныс өзі сұралады. Біреу бұлай дейді. Біз тәш сияқты таңғы ас, ханзада сияқты тамақтануымыз керек. Ал кешкі ас болсын. Әрине ерекше жағдайлар бар, бірақ олар ережеден тыс болу керек. Естеріңізде болса, өткен жолы осы жайлы тақырып өткен едік. Таңғы ас пен түскі ас жайлы, кешкі ас жайлы. Сондықтан бір мақал ма бар ғой, естеріңізде бар ма? Таңғы асты өзіңіз, түскі асты бөліп іш, кешкі асты бере сал дегендейше, толықтан ішпе дегенде. Сонда естеріңе түсіре кетейік, бір кестені айтып кеткен едік өткен жолы. Таңғы асымыз 100%-дан 50% болу керек, түскі асымыз 40%, кешкі асымыз 10% болу керек. Сонда денсаулықты дұрыс қалайында тамақпен қоректендіреміз. Және де әрине ара қашықты 4-5 сағат болу керек, тамақтың арасында ештеңе жемеуге тырысуымыз керек. Сонда ағзаны дұрыс қалыпта сақтауға тырысамыз. Егер сіз арықтауға тырыссаңыз, бұл әсіресе маңызды. Көптеген адамдар жақсы бастауына қарамастан, өз салмақ түсіру әрекеттерінде сәтсіздікке ұшырады. Себебі жаңа диетаны қатты ұсынуда уайымдауға тура келген айырулар үшін өзін сайылмауға бел буды. Уақыт өте келе асқазанды өртеп тамаққа деген қарым-қатынас және осындай марапат өзгереді. Бұл салмақ төмендеуді табысты қамтамасыз етеді. Ал егер ол мерзімді үзіліске ұшырамаса, ол бірте-бірте жоғалады. Витаминдер мен минералдарды көбірек қолданыңыз. Аз мөлшерге қарамастан, бұл қоректік заттар жүйке жүйесіне қызмет көрсетуде, және гормондар өздерінде үлкен рөл атқарады. Көп мөлшерде көкөністерді, әсіресе жасыл, бұдырлы және тамыржестілер, жаңа піскен жемістер соғұрлым жақсы, соның ішінде цитрус жемістерін қолданған жөн. Әр түрлі көкөністер мен жемістер басқа пайдалы азық түліктерге, сондай-ақ темекі мен ішімдікке, егер сіз оларды жеген жағдайында, ішкен жағдайларыңызда болса да, тартуға көмектеседі. Тамақ пен тамақтың арасында ештеңе жемеуге кеңес береміз. Кейде еркі жаңағындай әдетте тамақтану режимін бұзуға тура келеді. Мұндай жағдайларда жедел қолға түсу керек. Бұл ретте біз жиі майдың, қанттың немесе тұздың көп болуына байланысты азық-түлік балансын бұзатын жоғары калориялы өнімдерді тұтынамыз. Егер аштық сезімі еңсерліктейтін болса, онда балығын жеміс жеуге немесе біраз жеміс шырынын ішуге болады. Бұл сізге түскі ас немесе кешкі ас болсын, келесі тамақ ішуге көмектеседі. Тамақты мұқият шайнаңыз, жаңағыдай жеңіз. Ас қорыту уақыты ұзақ, және ас қорыту жолының бойында әртүрлі жағдайлар туындауы мүмкін. Тамақ мұқият жақсылап тұрып шайнау керек. Ас қорыту уақытын әрбір
сатысы мінсіз жағдайларда өтетінің және тамақ жақсы түрде қорытылатын кепілдік береді. Сонымен қатар мидағы табет орталығы қанығу кесезімін жылдам жасайды. Басқаша айтқанда тамақты баяу жұтып, сіз ұйықтап үлгермей жей аласыз. Не аулақ болу керек? Тұзды көп мөлшерде қолданудан аулақ болыңыз және дәмдеушілердің пайдаланбаңыз. Тұз түтіндерде сұйықтықта бекітіледі, ол сүйге ылғал тартады. Зерттеулер көрсеткенде дәмдеушілер кофе, шай, қант, қаймақ және темекі табетті арттырады. Зерттеулер көрсеткенде дәмдеушілер кофе, шай, қант, қаймақ және темекі табет арттырады. Сонымен қатар кофеин мен никотин артық инсулин өндіруді ынталандырады екен. Сырадан, шараптан және күшті спирттік ішімдіктерден, енді қатты спирттік ішімдіктерден аулақ болуға тырысыңыз. Алкогольде бос калория мөлшері жоғары, яғни ол энергиямен қамтамасыз етеді. Бірақ басқа өнімдермен салыстырғанда қоректік құндылығы жоқ. 1 грамм алкоголь 7 калория, 1 грамм май 9 калория, 1 грамм ақауыз 4.4 калория, ал 1 грамм көміртегі 4.1 калория. Тағамнан басқа арықтауға әсер ететін басқа да факторлар бар. Сондықтан келесі кенесте елемеуге болмайды. Арықтау үшін дәрі дәрмектерден аулақ болыңыз. Көптеген адамдар арықтауға ұмтылып, кез келген құралдарды ауызға дейін сынап көруге дайын. Арықтауға ниет білдірушілер саны таблеткаға жетеді. Алайда тек дәрі дәрмектер оларға көмектесуге қабілетті емес. Тек арықтауға арналған дәрі дәрмектерді қолданатын аз ғана олар шынымен қажет. Барлығы жиналға, салмақты тастауға мүмкіндік бермейтін, граманды бұзылмай, байқалмайды. Кейбір ерлер мен әйелдердің гипофиз немесе қалқанша безі нашар жұмыс істейді. Көптеген әйелдерде әсіресе егде жастарда гормондар азайды. Қандай тауларда тапсыру қажет және анықталған ауруды қалай емдеу туралы шешімді дәрігер қабылдау тиіс. Арықтау арналған дәрілік заттар психологиялық және физиологиялық тағдырлау тудыруы мүмкін. Не жанама, не тікелей дәрілердің түріне және оларды пайдаланатын адамның жеке ерекшеліктеріне байланысты қауіпті. Мінекі осыны анықтама сіздер назарларыңызға денсаулықты дұрыс сақтайды. Осымен бағдарламамыз аяғына келді. Сіздерді келесі бағдарламаға шақырып, келесі жолы сау болыңыздар дейміз. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сіз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осымен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қоштасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүрекпен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік.
Шын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Армысыздар ма, сәлеметсіздер ме, құрметті достар, құрметті біздің радио тыңдаушыларымыз, сіздерменен бірге сіздердің назарларыңызға шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Әрине, біздің бағдарламада сіздерге қарым-қатынас жайлы, махаббат жайлы, сүйу жайлы, достық жайлы, тәрбие деген сияқты көптеген тақырыптарды зерттеп, әңгімелеп, мәліметтер алып, кеңестер аламыз. Бүгінгі күнде сіздермен бірге баланың жүрегіне 5 қадам тақырыптарын бастаған едік. Соның ішінде қуаныш жайлы, қуанышты оқиғалар, тәжірибелер, сондай оқиғалар сізге бөліскіміз келіп отыр сіздермен бірге. Екілік. Екілік деген баға оның күнделігінің ең бір көрнекті жерінде тұр. Ашық қызыл түсті сия оны мақтанышты және әсерлі етіп ақ тұр. Ух, не болды екенді? Деп күрсінді Алек сабақ аяғында үйіне жиналып жатып. Кеше мамасына жақсы оқиғадан деп уәде берген еді. Папасы оған екілік алсаң ас үйде тағы бір апта кезекші боласың деген еді. Ыдыс аяқ жуу деген қандай жаман. Менің жолым болмады деп іште ренжіді Алек. Құдай менде үйде не болады? Маған көмектесші, өтінемін. Бұл сүйіні оған жан тыныштығын әкеле қоймады. Алек тек екінші сыныпта ғана оқса да, ар ұжданның даусын тыңдай алады. Ертерек сүйіну керек болатын деді ол. Көңіл қозылып отырғанда, оның қасына осы сыныптағы сотқар төбелеткіші бала Дима келіп отырды. Алек, сен немене бір екілік алдым деп онжырған түсінік уайымдап отырсың ба? Күнделігіндегі екілік қойылған бетті жыртып тастасаң болды. Жыртып тастағаны қалай? Күнделіктің бұл бетінде басқа бағалар да тұр емес пе? Қызықсың ғой сөзің. Жақсы бағаларды көшіріп, жаңа бетке жаза сал. Мұнда мұғалімдердің қолдары қойылған ғой. Айтасың ау, олардың қолдарын да аудармай, ұқсатып қойуға болады. Мен ылғи солай істеймін. Білесің бе? Бұл менің қолымнан келеді. Қаласаң мен саған көмектесейін. Алектің көзінен үміт оты жалт өте қалды. Шын айтасың ба? Дима, көмектесесің ғой. Әрине көмектесемін. Тек ертең маған сол үшін сағыз әкеліп беретін боласың. Түсінікті ме? Әкеліп беремін, сөз жоқ. Алек Димаға өзінің күнделігін қуанышты ұсынды. Дима уәде етілген сағызға дәмелене отырып, күнделіктің бетінде өзіне үйреніштікті жұмысын жүргізіп жатқанда, Алектің ар-ұжданы оған тағы да сөйледі. Мына істеп жатқан қылығың дұрыс та, қалай ойлайсың? Бірақ Алек бұл ойларды мазасыз шыбынды қуғандай қолын бір сілтеп қуып тастады. Дима болса екілік қойылған бетті жыртып тастап, ондағы бағаларды жаңа беттерге көшіріп, ол бағалардың тұсында тұрған мұғалімдердің қолдарын ұқсаттарып қойып та жіберіпті. Енді Алек күнделігіне сүйсіне қарады. Екіліктің тіпті ізі де болмай қандай. Алақай ыдыстасы енді Лена жусын. Оның кезегі келді. Мамам да маған еш нәрсе айта қоймас. Бәрі жоқса болады ғой. Алек үйге көңілді оралды. Бүгінгі алған екілігімді тез ақ түзете салам. Содан соң бәрі де орнына келеді деп ойлады ол. Кешкісін мамасы оны оқудағы жақсы үлгерім үшін мақтады. Лена оның ас үйдегі кезекшілігін қолына алды. Папасы да балаларына риза болып отырды. Келесі күні Алек өзі уәде бергенде Димаға сағыз әкеліп берді де, көңілі орнына түскендей болып, математика сабағынан ықтиятпен жаттай берді. Көп ұзамай ол бұл сабақтан алған екілігін жойды. Сөйтіп, болған жай бердің деп ұмыт қалды. Бірде олардың мектептеріне бір топ жастар қонаққа келді. Алектің сыныбындағы балалар абыр-сабыр болып кетті. Олардың бәрі де келгендердің мәсіхші жастар екендігі жақсы біледі. Олар кіші сыныптағы балаларға келі кітап сабақтарын аптасына бір рет өткізуді ұсынапты. Қандай жақсы. Қонақтар бүгін біздің сыныпқа қарай келе жатыр. Бүгін солардың кезегі келген еді. Сыныпқа екі жігіт және қолына балаларға арналған келі кітапты ұсынған бір қыз кіріп келді. Олар балалармен амдасты соң Құдайы туралы не білетіндерін туралы сұрады. Сыныпта отырған балалардың кейбіреуі қолдарын көрсетеді. Әрине, оқушылардың басым көпшілігі ерекше кітап атты мультфильмдерді көрген еді. Олар сондай қызықты. Бұдан соң сонақтар, қонақтар Құдайдың жерді қалай жаратқанын, жерге жаны бар жаратылыстарды қоныстандырған туралы қызықты етіп әңгімелеп берді.
Олар балалығы жерде пайда болған алғашқы адамдар бейнеленген суреттерді көрсетті. Ақыр аяғында Қабыл мен Әбіл туралы әңгімеледі. Балалар олардың әңгімелерінен қоя тыңдады. Бір қыз гитарамен Құдайдың сүйіспеншілігі жайлы ән айтып берді. Отырғандар оған қосылып отыруға тырысты. Келіктап сағаты өте тамаша болып өтті. Қоштасар сәтте жанағы жігіттердің бірі бұлай деді. Балалар, Құдай сендердің барлықтарыңды масқара болуларыңды, мейірбанды, шыншыл, тіл алғыш болғандарыңды қалайды. Біз сендерге қуана-қуана көмектесеміз. Мұғалім Ольга Степановна да жастардың келіп әңгіме сабағын өткізгенін дән риза болды. Кетер алдында әлгі жастар Құдайға сенғанда ол қатты тебіренді. Рахмет сендерге. Келесі аптада сендерді тағы да күтеміз. Біздің сыныпта да масқаралар бар болады. Ол біздің Алик. Ол өте жақсы бала. Аликтің беті де етте түсті де жүрек соғысының жиіліп дұрыс қаққанын сезді. Оның ойынша осы сәтте одан бақытты адам болмағандай еді. Сыныптас достар оған ерекше бір жылылық сезіммен қарады. Осы жерде Диманың алғыр даусы естілді. Ол қайдағы мастықсың дейсіңдер, деді дауысты көтеріп. Дима, не деп отырсың? Ұятың қайда, деді Ольга Степановна. Оның қылығына ашуланып, мұған неге ұят болу керек? Ол ұялсын, міне оның шыншылдығы. Солай деді де Дима өзінің портфелінен Алектің күнделігінің жыртылған бетін алып шығып отырғандарға көрсетті. Қонақтар ан-тан болып балаға қарады. Дима сөзін одан әрі жалғастырды. Мұғалім, сіз оның күнделігіне екілік қойдыңыз ғой. Ол күнделігіндегі екілік қойғаның бетті үйінде жазылбану үшін жыртып тастады. Осы беттегі қалған балаларды мен күнделіктің таза бетіне көшіріп жазып бердім. Сол үшін ол маған сағыз берді. Не деген өкінішті оқиға? Не деген қандай жайда осына жай болып отыр? Бұл жайда не оқиғаны келесі жолға жалғастырып береміз, құрметті достар сіздерге. Әзірге бағдарламамыз аяғына келіп қалды. Келесі жолға дейін сау саламат болыңыздар. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау саламат болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қараңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Қолында қорғау қағазының болғанға қарамастан, Лютерге үлкен қауіп төніп тұрды. Сол себепті оның достары Лютердің жедел түрде Аксбургті тастап, Виттенбергке аттануын өтінді. Лютерге жол жөнекей өте байқаулы болуын тура келді. Осыдан кейін қасында
магистратпен берілген жалғы жол сергі бар реформатор екі салт атты болып түн ішінде қалдан аттанды. Жүрегі тоғанысқа толы болған реформатор түнгі қаланың көшелерімен келе жатқанда өте қобалжулы болды. Өткені қатыгез жауларының оны өлтіруге дайындалып, тысын қайрап отырғаны белгілі болатын. Құрылып қойылған қақпаның аман есен өте алар мекен. Осы сәтте Лютер қатты алаңдады. Сонымен қоса үйіп тұрып дұға оқып отырды. Міне енді олар қала қақпасына да жетті. Қақпалар ашылып, олар еш кедергісіз қаладан шықты. Қала қақпасынан сыртына шыққанша сақтықпен келе жатқан олар қаладан шыққысымен еркін демалып, жүрістерін жеделдете түсті. Қолымызға түсті ме деген адамның ебін тауып, сатылып-сылтылып кеткенін естіген прилат әрі қайран қылып, әрі ызадан тұншығып кете жаздады. Шіркеуге ылан салушының өлімін тамашалаймын деп отырған прилаттың өгілдері арманның орындамай қалды. Ит үшін тырнадан алды дегендей, прилат енді өшін саксандық Курфорст Фридерихтен алудың қамына кірісті. Сөйтіп оған Лютердің Римге жіберуіне, немесе Саксониядан бір жола қулуын талап ететін жайлы хат жолдады. Ал Лютер болса олардың өзінің әділ немесе әділ әместігінің келі кітапты негізге ала отыра дәлелдеп берулерін талап етті. Сонымен қоса осыншалық ұлы істі жүргізуге өзін таңдап алған Аллаға алғысын жаудырды. Курфюрст Лютердің ілімімен жете таныс болмағанымен оның сөзінің айқындығы, күш және тазалығы Фридрихті қайран қалдырмай қойған жоқ. Сол себепті прелатқа қолдаған жауап хатында Курфюрст, сіз доктор Мартин Лютердің Аугсбургке келгеніне қанағаттануыңыз керек еді. Сіздің сөзіңіздің дұрысына оның көзін жеткізіп, жылы сөйлескенің орнына билігіңізді көрсетіп күштедіңізді, сондықтан болар ол сіздің рұқсатыңызға қарамай кетіп отырды. Осы уақытқа дейін Лютердің ілімі қате деп бірде-бір оқымысты азамат айтқан емес. Сол себепті мен оның Римге аттандыруының да өзінің иелік еткен жерінен қуып шығудан да бас тартамын деді. Қоғамның қай саласында болмасан азғандықтан көбейіп бара жатқан және дәл осы кезде оларға реформаның өте қажет екенін Курфюрст жақсы білді. Егер адамдар арын таза ұстап, Алланың дегенің орындап отырса, онда қылмыстық жою үшін қаражат жұмсауды да қажеті болмаған болар еді. Ал Лютердің ілімі сондай кезде шөлден келе жатқан адамның аптыған басатын сумен бірдей болатын. Сондықтан Курфюрст бұл ілімді қолады және оған өзі іштей риза болды. Соған қоса Фридрих Лютердің университеттегі атақты және табысты профессор екенін де байқамай қойған жоқ. Лютердің тезистерінің таралуынан кейін әуелелердің мерекесіне жиналынып, пилигримдерінің саны күрт азайды және соңынан нәтижелері ретінде Римнің қазына сарайына үйіліп түсіп жататын қаражат та азайды. Есесіне Виттенберг университетінің студенттерінің саны көбейе түсті. Лютердің ілімінің адамдардың келі кітапты зерттеуге қызығушылығын оятқаны соншалықты. Виттенберг университетінде Германия жер берінен жерінен ғана емес, сол сияқты басқа да мемлекеттерден көптеген жастар келе бастады. Виттенбергке оқуға келген және оны бірінші көріп тұрған жастар қолдарын көкке көтер. Кезінде жарықтың жер жүрегі Сионнан тарағаны секілді ақиқаттың жарығының Виттенбергтен тарағанына жаратқанға алғыстарын білдірді. Ол кезде Лютер католицизм ілімінен әлі де болса түніле қоймаған болатын. Келі ақиқаттарды папаның ілімі және қаулалармен салыстыра келе ол қайран қалды. Мен папаның қаулаларын оқи келе таңданым, деп жазды ол. Папа Мәсіхтің қарсыласы ма, антихрист немесе оның елшісі ме? Өйткені оның істерінде Мәсіх соншалықты
ұсқынсыз бейнелеген және айқышқа керілген. Лютер бұл кезде әлі де болса Рим шіркеуінің жағында болатын және одан бөлініп шығып деген ойда болған жоқ. Осыдан кейін оның ілімі күллі мәсіхшілер арасында тарап, Швейцария, Голландия, Франция, Испания елдеріне тамырын жайды. Сол секілді бұл ілімді Бельгия, Италия және Англия құшақ жая қарсы алды. Мындаған адамдар аяқ қолдарымен матап тұрған өлім тұзағын ағытып тастап қуанышты үмітпен және сеніммен жаңа өмірге оянды. Лютердің ісі Римнің назарлығын өршіте түсті. Бойларын ашу керенген кейбір католиктер бұл көтерілісті жариялап, отырған монахты көзін құртудың обалы жоқ деп оны өлтірудің жолын іздестіре бастады және соған барлық жағдайларды тудырды. Бірде реформатордың жанына қалтасына қаруын тығып ұстаған бейтаныс біреу жақындап келіп, сіз жалғыз жүрге қорықпайсыз ба деп сұрады. Жоқ, қорықпаймын. Менің өмірім жаратқанның қолында. Ол менің күшім және қуатым. Адам маған не істей алады деп жауап берді оған Лютер. Мұны естіген бейтаныстың өні кетіп қорыққаны сонша бейне бір періштені көргендей тайып тұрды. Шынында оны Құдай қорғап тұрған болатын. Сондықтан оны өлтірушілердің қолы жетпеді. Лютердің ілімі монастырларда, лашықтарда, варяндардың қорғандарында, университеттерінде, тіпті патша сарайларында уағыздалды және барлық жерлерде де оның еңбектерін бағалайтындар табылды. Густың еңбектерімен таныса келе Лютер богемиялық реформаторды адам иманы арқылы ақталады деп мойындаған ұлы ақиқаттың анықтанған және оның өзі ұзақ уақыт бойы іздеп, нақтылы кезде уағыздап жүрген болады. Мына осы уақыт тез өтіп кетеді екен. Біздің бүгінгі рубрикалардың аяғына да келіп жеттік. Ақпаратымызды, парақшамызды қазір ғана бастаған сияқты едік. Соңында да келіп қалдық. Уақыт деген тегі білінбей өтіп кетеді екен. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнаған үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатқа жеткеніміз. Кеңестерді қолданам десеңіз, өзгерістерді кішкентай қадамдардан бастап іске асыра беріңіздер де, жасағандарыңыз үлкен-үлкен жетістіктерге жете берсін. Шын жүректен әрбір берілген кеңестер, сөздер сіздерге пайдасын әкеледі деп сенеміз. Сіздермен бірге кездесулерімізді сөзсіз түрде асыға күтеміз. Сәтті күн тілеп, сіздерменің ұзаққа қорсаспай, келесі кездескенімізше тек қана сау-саламатты болыңыздар дейміз. Достар, біздің бағдарлама бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.